Қазақ қыздары рейтингте көш бастады. Бүкіл әлемдік каратэ федерациясы соңғы жарыстарды саралап, әлемдік рейтингті жаңартты. Оған сәйкес әйелдер арасындағы 5 салмақтың үшеуінде қазақ қыздары бірінші орында тұр. Атап айтқанда, ең жеңіл салмақта қазақстандық Мөлдір Жаңбырбай үздік спортшы атағын сақтап қалды. Ол жүктілігіне байланысты кейінгі жарыстарға қатыспаса да, ұпай саны бойынша бәрінен жоғары. 61 келіде тағы бір қазақ қызы Әсел Қанай да бірінші сатыда тұр. Ол әлемдік аламандар мен халықаралық турнирлерден тұрақты жүлде әкеліп жүр. Бұған қоса, аса ауыр салмақта қазақстандық София Бирульцева да топ басында. Оның көрсеткіштері тіптен керемет. Биыл үш премьер-лига жарысына қатысып, үшеуінде де алтын жеңіп алды. Ал ерлердің көрсеткіші төмендеу. Десе де, алдыңғы ондыққа кірген қазақ жігіттері бар. Атап айтқанда, 75 келіде Нұрғанат Әжіқанов үшінші, ал 84 келіде Әлихан Қыдырғали сегізінші сатыға жайғасты.